Ангела Меркель алдағы сайлауға қатысып, тағы бір мәрте бағын сынап көрмек. Ол келер жылы Бундестагты өтер, үкімет басшысы сайлауына қатысып, үміткер ретіне тіркелетінін ресми мәлімдеді деп хабарлайды Die Welt газеті. Бұл жаңалыққа сараптама жасаған мақала авторы Торстен Крауэль Меркельдің бұл қадамынан саяси мән іздейді. Өйткені Европада ежелден қалыптасқан саяси институттар өз құндылығынан айырылған жағдайда. Ангела Меркель саяси орталықтың тұрақтануына күш салады деп жазады журналист. Бұл ретте көптеген сайлаушылар үшін өзіндік мән маңызынан айырылған батыс құндылықтарын қорғауға басымдық беру керек. Ангела Меркель қалай болғанда да әлемдік тәртіптің сақталуына күш салады. Бәз біреулер мұны Меркельдің өзі білдірді деп санап, бұған қарсы шығуы да мүмкін, деп жазады мақала авторы. Крауэль қазір немістердің көбісі Меркельдің билік басында қала бергенін қалайтынына тоқталады. Алдағы сайлау алдын ауқанына үмітін үкілеген қазіргі канцлердің мақсат бағыты 1945 жылдан бастап жаңаша бағытталған күллі батыс әлемінің құндылықтарын қорғауға арналады. Дәл қазір саясаткерді еркін саудаға тықыр таянған алаңдатып отыр. Ол ондаған жылдар бойы қалыптасып, үлкен жүйеге айналған әлемдік құрылымның төнер қауіп-қатерден сақтап қалуды көздейді. Егер еркін сауда аймағы болмаса, Германияның экспорты құрдымға кетуі де ғажап емес. Өйткені Америка мен Қытайдың кедергілері тіпті аты барда заты жоқ Евроодақтың өзі үлкен қатер төндіріп отыр. Брекситке қатысты келіссөздерде Ұлыбританияның премьер-министрі өз елінің бизнесін өркендету үшін қолайлы шарттарды қарастыратынын жеткізді. Британ өнеркәсібі конфедерациясының жыл сайын өтетін дәстүрлі жиынында сөз алған Тереза Мэй корпоративті салықты төмендетуді қарастыруға дайын екендігін білдірді. Бұл қадам Ұлыбританияның бизнес жасауға аса қолайлы елдердің бірі ретінде қалыптасқан позициясын сақтап қалуға көмегін тигізбек. Менің мақсатым Ұлыбританияның корпоративті салық мөлшерін G20 елдеріндегі деңгейден төмендетумен шектелмейді. Мен еліміздің салық жүйесі инновациялық бастамаларды қолдағанын қалаймын, деп мәлімдеген Мэй ғылыми зерттеу жұмыстарына бөлінер үкіметтік инвестициялар көлемін 2020 жылдарға дейін арттыратынын жеткізді. Брекситтен кейін де Британия ғылым мен озық технологиялар саласында әменді алдыңғы қатардан табылуы тиіс, дейді премьер-министр. Жапондық Nihon Keizai басылымының журналистері Қытайдың ғарыш державасына айналып бара жатқаны туралы жазады. Бүгінде Қытайдың ғарыш саласын зерттеп игеру жұмыстары қарқынмен жүргізіліп жатыр. 17 қазан күні ұшырылған Shenzhou 11 ғарыш кемесі толық экипажбен жерге аман есен қонды. Ал қараша айының басында қытайлықтар жаңа үлгідегі зымыранның ең үлкен түрін жасауға кірісті. Бір қызығы, Қытай, Жапония мен ақш секілді өзге мемлекеттер күш біріктірген халықаралық ғарыш станциялары бағдарламасына қосылудан бас тартып отыр. Өйткені бұл ел 2020 жылға таман өзінің дербес ғарыш станциясын іске қосуды жоспарлаған көрінеді. Бірақ мұндай ауқымды істі жүзеге асыруға Қытай технологиясы мен тәжірибесі қаншалықты қауқарлы, деп сауал тастай журналист. Shenzhou 11 ұшырылғаннан кейін араға 2 күн салып оған Тяньгун 2 ғарыш аппараты сәтті тіркелді. Екі ғарышкер шамамен 30 күндей ғарышта болды. Бұл қытайлық ғарышкерлер үшін ең ұзақ мерзім саналады, деп жазған автор. Коммунистік партия әмірлік еткен Қытай үшін ғарышты игеру жұмыстары тиімді екендігіне тоқталады. Біріншіден, мемлекеттің бұл мақсаты ұзақ мерзімге арналған. Ел үкіметінің тікелей бақылауындағы қытайлық ғылыми мекемелер 2030 жылға дейін өз ғарышкерлерін айға ұшырмақ ниетте. Бұдан кейін Марс та алыс емес. Шамамен 2050 жылға таман қытайлықтар қызыл ғаламшарға аяқ басуды жоспарлап отыр. Мақаласының соңында автор Қытайдың өз күшімен Марсты зерттеу секілді бұрын беймәлім болып келген салаларды игерген кезде ғана оның қазіргі мүмкіндігінің қаншалықты зор екендігін айтуға болатынын жазыпты. Пластик ыдыстарға салынып, тоңазытылған салат жапырақтарын қолдану адам денсаулығына кері әсерін тигізуі мүмкін. Осындай олғылықты анықтаған Ұлыбритания биологтары өз зерттеулерінің қорытындысын Eurek Alert журналында жариялапты. Ғалымдар ыдысқа салынған салат жапырақтары бірнеше жерден бүлінсе, оның жеуге жарамсыз екендігін айтады. Мұндай жағдайда Salmonella enterica бактериялары екі есе қарқынмен өсуі мүмкін, деп жазады Eurek Alert басылымы. Зерттеушілердің анықтауынша, патогендердің әсерімен жапырақтың бетінде микробтық биоқа қабат түзіледі. Осыдан кейін жапырақты жуып тазарту мүмкін емес. Ғалымдар тоңазытқышта әдеттегідей 5 күннен көп уақытқа сақталған салат жапырақтарынан 100 мыңнан астам Salmonella enterica бактерияларын тауыпты. Ғалымдар Salmonella өсімдіктің өзегіне түсіп кетсе, оны алып тастаудың мүлде мүмкін еместігін айтады. Салаттан бөлек зиянды патогендер шпинат құрамында да кездеседі екен.